Ақтөбе қаласы қазіргі таңда химия, тамақ және жеңіл өнеркәсібі дамыған Қазақстанның ірі индустрия және мәдениет орталықтарының біріне айналған қала. Міне, осы қалада бой көтерген Нұр ғасыр облыстық орталық мешіті осы өлкедегі ең еңселі имандылық ордасы. Міне, осы мешітте күні кеше сен де үлес қос қайырымдылық акциясы аясында 200 отбасына көмек көрсетілді. Рамазан рахым айы акциясын ұйымдастырғанбыз. Осының ішінде енді жағдайы төмен отбасылар, туғаннан сал аурумен ауыратын балаларымыз, бауырларымыз, оның ішінде кешегі өздеріңізге белгілі Ақтөбе асары су тасқынына кеткен отбасылардың ішіндегі, яғни жағдайы төмен отбасыларына қолымыздан келгенше қайырлы Сондай ақ бұл күні мүмкіндігі шектеулі екі балаға мүгедектер арбасы берілді. Міне осындай шарапатты көзбен көріп, жүрекпен шынайы сезініп отырған балалар үйінің тәрбиешілері имандылық ордасының жасап жатқан игілікті істеріне риясыз алғыстарын білдірді. Біздерге қолдау көрсетіп отқан осы мешіт орталығы, Нұр ғасыр мешіт орталығына көп-көп рахметімізді айтамыз. Ораза айында мына біздерге балаларымызға көмектесіп жатыр. Шектеулі балаларымызға 50 продуктілі көмектесті осы мешіт орталығы. Бүгінгі таңда міне осы жаңа мешіт орталығына, имамына, бас имамына рахметімізді айтамыз. Екі баламызға коляска ұсынып отыр. 10 пакет продуктілі көмектесіп отыр. Білім инемен құдық қазғандай, ал талпынған адамға Алланың берері мол. Малика есімді студент бүгін диплом алып қуанышқа бөленіп отыр. Оның диплом алуына міне дәл осы Нұр ғасыр мешіті жәрдем берген. Аяққа келгенде маған бір ағай айтқан болатын, колледжге көмектесетін оқуын ақшасын төлеуге деп. Осы 127 мың последний курс оплата төлеп берді бір күннің ішінде. Жалпы көмек беріліп жатыр. Рахмет, Мәжит ағай мен кенжегүл ұстазға алғысым шексіз. Осы ағай мен апайдың арқасында маған көмек берілді деп ойлаймын. Өзімнің ризашылығым мол, Алладан қайтсын деймін. Оларға алғысым көп айтсам да аз сияқты болып көрінеді, бірақ ризамын, оны айтып жеткізе алмаймын. Нұр ғасыр мешітінің мұражайында өткен қайырымдылық шарасынан кейін мешіттің асханасында бас муфтидің атынан ауыз ашар дастарханы жайылды. Қадірлі мейманы ретінде облыстағы бірқатар мекеме, ұйым басшылары, зейнеткерлер, белсенді қоғам қайраткерлері, имамдар мен мешіт медресе ұстаздары, өнер адамдары мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері арнайы шақырылған. 150-ге жуық адамның басы қосылған дастарханда өкіл имам Төлеби Оспан сөз алып, оразаның денсаулыққа һәм қоғамдық рухани пайдасын, адамды мейірімділікке, бауырмалдыққа баулитын ерекше қасиеттері жөнінде тебіреніп тұрып, көркем насихат айтты. Енді бүгінгі ауызашар бір адамның жанын сүйсінтетіндей, адамды марқайтатындай, адамның үмітін ұлғайтатындай жақсы дәрежеде өтіп жатыр. Бір бейіл емес, осы орталық мешіт Ақтөбедегі жыл сайын осындай шаралар өткізеді. Әсіресе қасиетті Рамазан айында өте керемет жақсы шаралар болады. Қайырымдылық шаралары. Биыл сол шараларда өте жақсы өтті. Қасиетті айда қайырымды амалдарды көптеп жүзеге асыруды қолға алған Нұр ғасырлықтар 30 күнге 30 сауап шарасын ұйымдастырып, әр күнге түрлі сауапты амалдар жоспарлап, оны сәтті жүзеге асырған. Міне бүгінгі ауызашарда сол қайырымды істеріміздің бірі дейді ұйымдастырушылар. Бұл үрдіс жалғыз Ақтөбе өңірінде ғана емес, бұл қанша Қазақстан мемлекетінде қанша қалалар, қанша облыс болатын болса, барлық жерлерінде Муфти Хазреттің атынан ауызашар беріп несіп жазып. Енді не үшін енді Муфти Хазреттің атынан ауызашар беріп жатыр деген нұқта, бұл Муфти Хазретіміз Қазақстан Республикасының рухани көшбасшысы. Яғни бұл рухани көшбасшысы осындай бір игі істерді істеген уақытта басқа да бір асыл болған азаматтарда бір үлгі болсын деген мақсатта беріліп жатқан іс-әрекет. Халықты жамандықтан қайтарып, жақсылыққа үндеп, жастарды имандылыққа баулып, қайырымдылыққа жетелеп келе жатқан мешіттің халық үшін жасайтыны әлі мұнымен сарқылмақ емес. Алтынбек Рахымберді, Әділет Рахметолла, Ақтөбе қаласынан.